Әдеп әліппесі. Біздер қонағын жақын құдасындай сыйлаған меймандос халықтың ұрпағымыз. Өйткені дініміз бізге қонақжай болуды үйретеді. Кімдегім Аллаға және ақырет күніне иман келтірсе, онда қонағын құрметтесін деп айтылады хадистерде. Пәк шариғатымызда қонаққа бару мен қонақты күтуге байланысты әдептердің екі жағы да қарастырылған. Бұл бағдарламамызда қонақты күтуге қатысты әдептерге тоқталамыз. Қонақ күту әдебі. Мейман өзімен бірге 10 несібе әкеледі. Біреуін ғана жейді де, 9-ын өзі қонақ боп түскен үйге тастап кетеді. Яғни Алла Тағала мейман арқылы үй иесіне береке сыйлайды. Келген қонаққа қанша қызмет етсек, ризық несібеміз соншалық арта түсетіндігі шариғи мәтіндерде көп айтылған. Ислам дінінде Алла Тағала бізге өз пайғамбарын арқылы, өз вахи үкімдері арқылы толық қалай өмір сүруді түсіндіріп бізге айтып берді. Бала туылғаннан басап, адам қайтыс болғанға дейін қалай өмір сүру керек, қай жағдайда не істеу керек, барлығын айтып кетті. Түгелдей іштеме қалдырған жоқ. Мейлі ол ғибадатқа қатысты болсын, мейлі ол қарым-қатынас адамдар арасында, туыстар арасында қарым-қатынас болсын, ол жұмыс саласында болсын, оқу саласында болсын, барлығын Аллах Тағала түгелдей бізге түсірді. Дінде еш нәрсе қалдырған жоқ Аллах Тағала. Сол сияқты дінде мынау қонақ күту, қонақжайлық бұған ерекше көңіл бөлінген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бұған сахабаларына, жалпы үмметіне қонақжай болу, қонақты күту әдістерін ерекше үйреткен. Келген қонаққа сый құрмет көрсетіп, оны шығарып салу мүминнің негізгі ұстанымдарының бірі. Яғни келген қонаққа барын салып, құрмет көрсету, сыйлау мүминнің міндеттерінен. Алла Тағала Құран кәрімде Ибрахим алейхиссаламның өзінің қонақтарын ерекше ілтипатпен бәйек болып күткені туралы айтылады. Лут алейхиссаламның өзінің қонақтарын келген дұшпандардан қорғап, соларға бір зиян тимес екен деп қатты қобалжып, қам жегенде туралы айтылады. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның хадисінде «Мән кәна юмину билляхи вал яумил ахир фал юкрим дайфау». Кімдегім Аллаға және ахирет күніне сенетін болса, өзінің қонағын жақсылап күтсін деген. Қонақ күту – бұл біздің бабамыздан қалған керемет мұра. Қонақты күту, оны жақсылап, қол баштап, қолынан келгенше барынша олған еңбек сіңіріп күтіп алу – бұл біздің міндетіміз. Қонақты қарсы алу. Үй иесі келген қонағын ақ жарқын көңіл, жылы жүзбен қарсы алады. Сондай-ақ, ең жақсы сөздермен қарсы алу мейманның да жүрегіне қуаныш ұялатары сөзсіз. Ал қонақ келгенде көңілі түсіп, қабақ шыту, ренжіген сыңай таныту, дастархан басында тымырайып отыру келген мейманды жақтырмау болып есептеледі. Бұлай ету мұсылман адамға жатқылық. Бұрынырақта қонақ атпен немесе басқа көлікпен келген жағдайда атын қораға қамап, оның жемсуын беріп, ат айылын, ер тоқымын шешіп кебу жерге қойған. Ал енді күнімізде келген көлігін басқа адамдардың зиян тимейтіндей дәрежеде қоюына және оның киімін келе салғаннан бастап шешіп алып, ілгішке іліп, тіпті аяқ киімін шама жетіп жатқан болса бояп, немесе ол қолдан келмеген жағдайда өзі қайтадан киіп шығуға ыңғайланып қоятын болсақ, бұл біздің қонаққа көрсеткен ілтипатымыздың және қонақтың көңілінен шығатын әрекет болып табылады. Сахабалар қашанда Меккеден Мединаға хиджрат қылғанда, көшкенде, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам сол жақтағы ансарларды Мединадан Меккеден көшіп келген жаңағы сахабаларын күту, қонақ ретінде күту және мына Мединаның жан жағындағы орналасқан ауылдардан қашанда бір адамдар келгенде, қауымдар, жаңа адамдар дін үйренуге, ислам үйренуге келгенде, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам мешітте отырып өз сахабалармен кеңесетін. Олардан сұрайтын, сендердің қайсысың жаңа қонақ күтеді бүгін деп. Сөйтіп жаңа дін үйренуге келгендерді сахабалардың қайсысы дайын болса, солардың үйіне бір-бірден екі-екіден жіберетін. Кейбір жағдайларда қонақтың көзінше бала-шағасына ұрсып жатады. Ал енді бала-шағасына қонақтың көзінше ұршу бұл қонақты жақтырмағандығы болып есептеледі. Сондықтан да біз қонақ келген кезде барынша қолымыздан келгенше оған ілтипаттануымыз керек. Ғалымдар айтқан екен, егер қонақ бір күнге келетін болса, сол қонаққа барынша дайындалу қажет.
Ал енді ол келген қонағымыз бір күн түнеп, және екінші, үшінші күні сіздің үйіңізде қонақ болатын болса, сол өзіңіздің күнделікті жейтін тамағыңызды беруіңіз ол әбестік болып саналмайды дейді. Ал енді алғашқы келген кезде біз өзіміз күнделікті жемеген нәрсе болса да, қонағымызға әзірленіп, ерекше ілтипатпен дайындалу бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның сүннеті екен. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва салам бір хадисінде қонақ күтуді қаламаған кісіге дүниенің жақсылығы жоқтығын айтқан. Тіпті тағы да бір хадистерінде әкенің және зұлымдыққа ұшыраған кісінің және де қонақтың дұғасы қабыл болатынын айтқан. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам өзінің достарына, сахабаларына мына нәрсені айтады. Кім Аллаға және ахирет күніне иман келтірсе, қонақтың жайзасын берсін дейді. Сонда сахабалар сұрайды: «Я Расулла, жайзасы дегеніміз не?» дейді. Жайзасы дегеніміз ол бір күн және бір түн оны күту. Қонақ үш күндік. Үш күннен кейін садақа дейді. Яғни бір күн бір түн барымызды беріп күту біздің міндетіміз. Ары қарай да күте берсек, ол біздің берген садақа болып есептеледі екен. Келген қонаққа жылы шырай танытып, оған барынша қызмет ету бұл үй иесінің міндеті. Өйткені бұрын өткен бабалардан кісіні көрсең есіктен жүгіре шық, кешікпе, қарсы алмасаң мейманды кесір тиер несіпке деген екен. Сондықтан да қонақ күтудегі ең басты мәселе бұл біздің ниетіміз бен ықыласымыз. Бабаларымыз мәселе етте емес, ниетте, мәселе табақта емес, қабақта деген. Қонаққа қызмет көрсету. Үйге келген мейманды сыйлау мен оны жақсы күту имандылықтың көрінісі. Сол үшін де үй иесі қонағын қарсы алғаннан кейін ат көлігін тынықтырып, өзін төрге шығару, ас беру сияқты қызмет көрсетуі нағыз мұсылмандық қасиет. Тіпті бұл ұлығыз пайғамбарлардың сипаттарынан деп танылған. Келген мейманға қолындағы барын шын ықыласпен, ниетімен әдемілеп беру бұл мұсылманның әдебіне жатады. Құран кәрімде Ибрахим алейхиссаламның келген қонағына бір тананы сойып, тез арада одан керемет бір тағам дайындап әкеліп бергендігі бізге жеткізіледі. Ал енді сол секілді бізде қолымыздағы бар таза, дәмді, адал асымызды қонаққа тарту бұл үй иесінің міндеті. Егер кетуі, тезірек кету ықтимал болса, біздегі дайын бар тағамды алдына ұсыну ол да дұрыс болып есептеледі екен. Ал егер кейінірек кететін болса, тамақты жаңа кейінірек салып, асықпай беруге де болады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам өте қонақжайлы болған. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға бір кісі келеді. Ол кісі мұсылмандықты әлі қабылдамаған еді. Сонда пайғамбарымыз саллам оның мұсылман екендігіне де, емес екендігіне де мән бермей, өзінің жаңағы қасындағы кісілерге бір қой сойын бұйырады. Сөйтіп қой сойдырып тамақ әзірленіп жатқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүт алдырады. Сүт алдырады, сөйтіп бір кесесін ішеді. Екінші кесені алдырады, оны да ішіп қояды. Үшінші кесені алдырады, оны да ішіп қояды. Сөйтіп барып ол жеті кесеге дейін жалғасты дейді. Жеті кесе ішкеннен кейін ол тоқтады. Одан кейін әлгі кісі таңертеңгісін пайғамбарымызбен сұхбат құрып, уағыздасқаннан кейін әлгі кісі мұсылман болды дейді. Таңертең тағы да әлгі мейманға сүт алдырды. Сонда әлгі бір кесені ішіп тоқтап қалды дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам не дейді? Мүмин бір ішегімен ішеді деп айтты. Бұрынғы бабаларымыз өте қонақжай болған және қазақ халқы қонақжайлылығымен мәшһүр болған әлемге. Тіпті еуропалық шығыстанушылар егер қазақ халқы экватор сызығының бойында орналасқан болса, әлемді тегін ақ кезіп шығуға болады деп баға берген екен. Сондықтан да біз қонақ келген болса, әр қашанда дастарханымыз жайлы болған. Еш уақытта келген адамды ол қонақ болсын, жай жүргінші, жолаушы болсын, дастарханнан кем дегенде дәм тигізбей қайтармайтын едік. Сондықтан да біз қонаққа беретін асымыздың мәніне, қонаққа беретін асымыздың сапасына, оның жағдайына және оның түріне
ерекше мән беруіміз керек. Мал сойған болатын болсақ, малды таза семізінен дұрысынан шама жетіп жатса, және тартатын етіміздің ішінде бездің болмағандық, және бабаларымыздан қалған салт-дәстүр бойынша әр қонақтың өзінің сыбағасы, өзінің жілігі. Қонақта қазақ өзінің ең сыйлы қонағына, ақсақалдарға бас тартқан. Ысырапшылдыққа жол бермеу. Қонақ күткенде мұсылман адамның астамшылық жасап, шамадан тыс шашылуына болмайды. Өйткені ысырапшылдыққа шариғатымызда тыйым салынған. Бір адамның тамағы екі адамға жетеді, екі адамдікі төрт адамға жетеді деген хадис мәтіні қандай халде болмасын астамшылыққа жол жоқ екендігін білдіреді. Ол жалпы қонақ күту барысында болсын, басқа бір кезде болсын, жалпы Аллах Тағала ысырап қылуды ұнатпайды дейді. Ысырап қылу деген қанша бір нәрсеге, бір іске қанша жұмсау керек болса, содан қажетінен артық жұмсауды ысраф деп айтады екен. Ал егер тағы да табзир деген нәрсе бар. Табзир ол керек емес жерде ақшаны шашуды, оны табзир деп айтады. Ақша болсын, басқа нәрсе болсын. Иннал мумбазирина кану ихвана шайатин, Аллах Тағала айтады, ол табзир қылушылар, яғни бостан-босқа малын шашатындар, олар шайтанның бауыры дейді. Сондықтан өте жаман нәрсе екен. Келген қонағымызға жақсы ықласпен, жылы шыраймен қарсы алған болсақ, оған әзірлеген асымыздың да қандай болуына біз мән беруіміз керек. Кей жағдайларда біз қонағымызды жақсылап күтеміз деп ысырапшылдыққа жол беріп жатамыз. Ал енді барша ысыраптың бұл жақсы нәрсе емес екендігін біз жақсы білеміз. Сондықтан да қонақтың көңілінен шығатын, негізінде жейтін, босқа қалмайтын, рәсуа болмайтын нәрселерді қойып, соны қонаққа ұсынып, қонақты күту бұл жақсы әдептен болып есептеледі. Тағы да бір хадисте келеді, үйінде адам бір құрма болсын, бір кішкентай нәрсе болса да, ол ұялып қонаққа соны қоймау, бұл өте жаман иманның белгілерінен болып саналады екен. Өте жаман қасиеттен болып саналады екен. Не болса да ұялмай соны қою керек екен. Қонақты шығарып салу. Келген мейман қайтуға ниеттенсе, үй иесі оны ең сыртқы есігіне дейін шығарып салуы жөн болады. Өйткені бұл да ілтипат пен сыйластықтың бір көрінісінен саналады. Сахабалардың өмір тарихына үңілсек те, ол кісілердің жас жеткіншектерге келген қонақты қайтар уақытында шығарып салып, атының басын ұстап тұр деп бұйыратын болған. Қонақты шығарып салуға қатысты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам да айтқан хадисі бар. Сендер қонақ үйден шығып жатқанда оны есіктеріңе дейін шығарып салыңдар дейді. Яғни үйден жібере салып емес, есіктің алдына дейін барып, оны шығарып салу керек екен. Бұл да исламды үйреткен екен. Біз қонағымызды күтіп алып, оған онымен қоштасатын сәтке келген кезде қолымыздан келгенше сол үйден сый сияпат жасаймыз. Себебі пайғамбарымыз бір-бірлеріңе сыйлық сыйлаңдар, бұл сүйіспеншілікті арттырады деген. Сондықтан да қазақ бабамыз қуыс үйден құр шықпа деген. Орамал болса да беріп, орамал тон болмайды, жол болады деп. Ақсақалдар, сыйлы кісілер болатын болса, шапан жауып, ол кісіні есіктің алдына дейін шығарып салып, тіпті ұзап кеткенге дейін есіктің алдында қарап тұру, бұл біздің қазақылығымыз және біздің қонақжайлығымыздың белгісі. Исламға дейінгі надандық дәуірде кейбір тайпалардың салтында қонаққа ерте барып алып, тамақтың пісуін күтіп отыратын әдеті болған. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Олардың бұл ісіне тыйым салып, тамақтың пісуін күтіп отырушы болмаңдар деген. Сондықтан мұсылман адамдар өз араларында осы сынды әдептерді сақтап, бір-біріне кедергі болмай, үйде-үйіне ертерек тарағаны жөн. Алла бізді қонақ жайлығымыздан айырмасын деп тілейміз.